Кейбір ата-аналар балаларын дін оқысын деп шетелге жіберуді құп көреді. Шын мәнінде шетелден кем емес өз оқу орындарымыз тұрса да, олар өзге елдің білімі озық деген жалған түсінікке иек артып алған. Өкінішке қарай шетелде жастарымыздың санасын улап, радикалды көзқарасты тарататын жалған медреселер де аз емес. Мұндай оқу орындарының басты ерекшелігі ресми мәртебесінің болмауы және жергілікті мемлекеттің білім беру жүйесіне бағынбауы. Олар көбіне жағдайы немесе діни сауаты төмен отбасылардың балаларын нысанаға алады. Тегін оқу, шынайы ислам, нағыз тақуалық жолы деген жалған уәделер арқылы ата-ананың сеніміне кіріп, баланы отбасынан, қоғамынан ажыратады. Жалған медреселерде берілетін білім көбіне бір жақты, төзімсіз, зайырлы өмірді терістейтін идеологияға негізделеді. Онда ұлттық дәстүр, мемлекетке құрмет, ата-анаға бағыну сияқты құндылықтар жоққа шығарылып, біз және өзгелер деген қауіпті бөлініс қалыптастырылады. Соның салдарынан бала өз отбасына, тіпті туған еліне қарсы көзқарас ұстануы мүмкін. Ең қауіптісі, мұндай орындарда оқыған жастардың радикалды ұйымдардың ықпалына түсіп кету қаупі жоғары. Кейбір жағдайларда олар қақтығыс аймақтарына жіберіліп, соғысқа немесе заңсыз әрекеттерге тартылғаны да белгілі. Бұл бір баланың ғана емес, тұтас бір әулеттің, қоғамның трагедиясы. Қазақстанда діни білім алудың заңды әрі қауіпсіз жолдары жеткілікті. Ресми тіркелген медреселер мен жоғары оқу орындары мемлекет бақылауында, дәстүрлі ханафи мазхабы мен матуриди сеніміне негізделген білім береді. Мұндай оқу орындары жасөспірімнің діни сауатын арттырумен қатар, оны елінің адал азаматы, жауапты тұлға ретінде қалыптастыруды көздейді. Бала аманат. Оның болашағын күмәнді уәделерге, белгісіз адамдардың қолына тапсыру, орны толмас қателікке апаруы мүмкін. Сондықтан ата-ана діни білім мәселесінде аса сақ болып, әрбір қадамын ақылмен, заңмен және жауапкершілікпен өлшеуге тиіс. Шәкірт алғашқы діни білімін елді алған абзал. Сонда оң солын таныған бала өзге теріс сенімнің айтағына еріп, айдағанына жүрмейтін болады.